Бөгет тұрғынымыз. Осы жерге тұрып жатқаныма 20 жылдай болады. Енді біз айтатын ойымыз: мына кешке қарай бізге мына алаңды берген. Бұрын бұл жерде өңкей талдар болған, мынандай қоршау да болмаған негізінде, андай площадка де болмаған тұғын уақытысында. Бірақ енді бәрін осы әкімшілік істеп жатыр ғой, рахмет. Бірақ дегенмен де біз кешке қарай отыратын кезде мына арада өңкей жаңағыдай арақ ішетіндер, темекі шегетіндер, сосын араның бәрін шашып кетеді ғой, отыру невозможно. Мына жақта біз тұрамыз, мына үйлерде, мысалы, ешқандай демала алмаймыз, ауа жоқ бізде, мысалы, демалатын. Қандай ұсыныстарыңыз бар айтатын? Бізге осы жерде әдемі қылып, адам отыратын қылып, демалатын қылып, мысалы үшін, әдемі, мысалы, бар ғой, кейбір жерде барасың, парктерге барғанда бір рахаттанып отырады ғой, что сол сияқты рахаттанып отырғымыз келеді. Кешке қарай таза ауа жұтқымыз, біз этажда тұрамыз, бізде таза ауа керек қой. Сол үшін мына жерді әдемілеп, өркендетіп, қолдарыңыздан келіп жатса, әдемі қылып берсеңіздер, біз соған ырза болар едік.